Бүгінде тек Астана қаласы бойынша 9000-ға тарта адам онкологиялық есепте тұр. Оның ішінде ең көп тарағаны сүт безінің ісігі. Жыл сайын Елорда бойынша 300 әйел осы індетке шалдығады екен. Өкпе мен асқазан обыры да жиі кездесуде. Астанада басталған онкологтардың халықаралық конференциясында осындай мәліметтер айтылды. Отандық дәрігерлердің дерегінше, биыл жалпы Қазақстан бойынша 1315 адамнан қатерлі ісік анықталған. Бір өкініштісі, жыл сайын осы індетке шалдығатындар қарасы көбейіп барады. Халықаралық конференциясының ұйымдастыруында мақсатта осы шетелдік дәрігерлермен тәжірибе алмасып онкологиялық аурулармен күресті күшейту. Жиында жаңа технологиялардың мүмкіндіктері паш етіліп, мамандардың кәсіби деңгейін арттыру үшін қабылдауды қажет ететін шаралар талқыланды. Іс-шара аясында Франция, Литва, Ресей, Украина елдері өкілдерінің қатысуымен мамология бойынша онкоскрининг және оқыту бойынша шеберлік сағаттары өткізіледі. Бұл конференцияда бүгінгі күнде онкология саласындағы заманауи әдістемелер, диагностикалық емдеу әдістемелерді бізге таныстырып, арғарай оны біздің жұмысымызда пайдалануға жол ашылады.